Жүріп жүрген жігітім менен 8 жас кіші басталды. Так, бір-бірімізді қатты жақсы көреміз дейді. Мен аламын деп жатыр. Мен ажырасқанмын, балам бар еще. Намысым жібермейді. А бірақ жүргенде намысым чыда жіберіпті сенің жанка. Жолын ұстағым келмейді, бірақ жақсы көремін дейді. Қайта екен, сезім оянып кетті сенің де. Сезім деген бәле болды, оянып кете береді екен, қара ойланбаған жерден. Кішкене дайындап барып оятсаңдар да болатын еді. Жоқ, сразу оята береді екенсіздер. Мейлі енді оянып кетті. Тыңда қарындасым, ол сенен кіші, бір баласы бар, бір балаң бар сенің. Сен кінә емес, сен жаман қыз емессің. Сен қазақтың алтын қызысың. Алла разы болсын саған. Бірақ ол бала жас бала. 20-ның ар жақ бер жағындағы жігіт шығар. Оның ата-анасы бар, туған туысы бар. Солар сені алдырады деп отырсың ба? Қалай ойлайсың өзің? Мысалы, сен қалайсың ба, сенің қызың или бір пенсионерге күйеуге шыққан қалайсың ба? Енді сен пенсионер емессің, бірақ сен балаң пенсионерді алып келсе, бір Алла Пугачеваны, Максим Балкиннен барып сұрап алып, Максим Балкинді тастап кетіп, Алла Пугачеваны алып келсе, не істейсің? Желаю счастья вам дейсің ба? Не айтасың оған? Сосын туысқандар не айтады? Бақытты болыңдар, счастья вам демейді ғой. Бетін тырнап алар, жаным ау. Бұл не сөз, қарындасым? Сенікі арам қой жан. Егер алам десе, онда құда түсте. Сол мамалары келсін саған. Бірақ келгенде де қабақтарын шытып, ауыздарын бүйтіп келеді саған. Біздің баламызды дуалап алды дейді. Содан кейін күнде жазады маған. Мына баламызды дуалап алды, қалай қайтарамыз, қалай қайтарамыз дейді. Жаным ау. Қой. Ертең саған өмір бермейді ол. Ол бала ол. Бір нәрсенің дәмін көрген шығар, көрсе, көрмесе, көрем деп отырып, ол өліп жатыр. Бірақ ол ертең басына не түсетінін ол білмейді ол бала. Ол бала ол. Сен өзіңді кім деп айтатынын білесің ғой. Сондықтан қой жан. Баламызды не істеді деп айтатынын да білесің. Өзің ар жағын көріп тұрсың. Көріп тұрып просто қызық болып тұр да енді. Жаңа махаббат не бермейді, тантаным бермейді деген әңгіме өзі. Оған кімнің өлеңі ғой, қой жан. Алтыным қой. Әлі де болса да қой. Успокойся, бейби, қой. Ана қызыңды ойла, ары қарай құдай бағыңды ашсын сен. Ол балаға қарама жан. Сен ол, мен расқыларын айтып берейін саған. Саған ешкім сөйлемеу үшін, сен миллиардер болсың өрсін. Сен бір үлкен байдың қызы болу керексің. Әкең депутат болу керек. Сен крутой бай болып, бүкіл туысқандарына бриллиант ауыздарын бәрін жаба берсең, сонда ішінен боқтаса да үндемейді. Бриллиант бергеннен кім сөйлейді? Мен де сөйлемейді. Мақтандырып неге келіп тұрмын мен де. Солай. А сен ондай емессің. Сөздің ашығы. Сондықтан жаным өтпейді ол. Сөздің ашығы. Шындығы сол енді. Мен қатты айтып отырмын, қатты айтса шындығы сол жан. Мына ағаларының өзі сол інісін тепкілеп өлтіреді. Бәрі мазақтайды, издеваться етеді, ол жылайды, мен сені жақсы көремін деп. Сол қорлық керек болған. Ертең ол құсадан барып асылып өліп қалсашы, сен кінәлі боласың. Ол мен сүйемін де сүйемін деп отыр. Сүймесем бір қасық суға батып өлемін деп. Сол. Ол жетекпілейді, ертең бәрі алады, соны сені келін қып түсірген кезде не айтады? Қой. Әр нәрсе өз ретімен болу керек. Егер сен хотя бы содан кіші болсаң да сөз жоқ еді. Ол үлкен азамат болса сөз жоқ еді. Үйленбей қалған бір 45 келген жігіт болса, онда бар дейтін едім.